Ақтөбеде енді қырғауыл көбейетін болды. Тауық тектес мұндай құс өңірді мекен етпейді. Осыны ескерген жергілікті кәсіпкер 4 жыл бұрын оңтүстіктен қырғауылдың 10 жұбы мен балапандарын әкелген болатын. Климаты қатал өңірде орман құсын өсіру оңайға соқпады. Дегенмен қырғауыл тез бейімделіп, қора толып, оның жүзін табиғат аясына жіберді. Қызыл кітапқа енген құсты қадағалауда өз міндетіне алған кәсіпкердің бастамасын өңірлік орман және аң шаруашылығы инспекциясы қолдап отыр. Қырғауылдың 20 қоразы мен 80 мекені шөбі шүйігін сулы өңірге жіберіледі. Бұл құстың бейімделуіне де табиғатқа да пайдалы. Өйткені зерттеушілер бұл құстарды дала санитары деп атайды. Олар құрт құмырсқа зиянкестермен қоректенеді, яғни биологиялық теңдік сақталады. Біздер табиғаттан алып атырық, енді табиғатқа да беру керек. Міне бүгін Алға районының жеріне жіберіп атырық. Көбейсін. Біздер осыларды міне егілер қадағалаймыз бәріміз. Алға ауданының 4 ауылының тұрғыны жұмысқа қабылданды. Олар қырғауылдарды қорғап, шығынға ұшырамауын қадағалайды. Табиғат жанашырлары арнайы жем сауыттар орнатып, текті құстың өсімін бақылайтын болады. Фото құрылғылар орнатамыз. Ол 25 метрге дейінгі аумақтағы құстарды суретке түсіреді. Ол автоматты түрде біздің орталыққа MMS хабарлама болып келеді. Сондықтан осы мерзім аралығында қырғауыл жіберілген аумақта аңшылыққа қатаң тыйым салынады. Іс нәтижелі болса, аймақтың бірнеше ауданына қырғауыл жіберу жоспарда бар. Әлия Таласова, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе.